Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен Blast Processing деген ойынды ойнап жалғастырамын. Достар, бастайық. Алдыңғы бөлімде біз... Жоқ! Жоқ! Жалғастырамыз. Мына ойын дейтін уже маған өтетін көп, уже алтыншы минутқа шығып жатыр. Өтетін кез болды ғой енді. Так, тыныш. Ай, ауыз жаба тұрамыз. Нормально, нормально, нормально. О, алдық, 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 алдық. Бұл жақсы. Seven. Так, телефон қатып жатыр, жаман қатып жатыр. FPS ұстамайды, достар. Мына жерден өліп қалған болатынмын. Так, я, я, достар, біз жеңдік! Достар, біз жеңдік! Ура! 272 секіру, уақыт 6 минут 55 секунд. Ура! Достар, осы арнаға тіркеліп және де лайк басып, жазылуды ұмытпаңыздар. Достар, міне, біздің видео осымен бітті. Және, достар, мен сіздерге айтып кетейін. Так, мен бар ғой, Зитоверді өттім, бірақ өкінішке қарай, видеозаписьтан өшіп қалды. Не, барлығын өтіп тастадым мен. Және, достар, қандай уровень өтейін, барлығын айтып кетіңіздер. Сіздермен болған Бакрум. Сау болыңыздар.